армысыздар қымбатты көрермендер, эфирде сұхбат бағдарламасы. Ұлы Отан соғысы жылдарында елімізден майданға аттанғандардың саны миллионнан асып жығылды. Алайда қан майданнан екінің бірі оралмады, жат жерде жер жастанды. Ешкім де ештеңеден ұмытылмаған емес. Осы қағиданы берік ұстанып, батыр бабаларымыздың сүйегін тауып, туған жерге әкеліп қайта жерлеген іздеу отрядтары жайлы бүгінгі бағдарламада сөз етеміз. Ол үшін Павлодар облысы бойынша іздестіру топтарының негізін қалаушы қоғам қайраткері Жұмабек Қамзинмен сұхбат жүргіземіз. Жұмабек Жүкенұлы, қайырлы күн. Саламат. Келе жатқан ұлы мерекемен құттықтаймын. Өзіңіз мына елімізде іздестіру топтарының негізін қалап соған бастамашы болған қоғам қайраткерісіз. Ең алдымен сұхбатымызды мына майдан жолымен панфиловшылар іздестіру топтар жайында айтып өтсеңіз. Бұл енді негізі ертеде анау кеңес уақытында жастар ұйымын басқарған болатын да сол кезде мынау әскери патриоттық тәрбие мәселелері өте күрделі болды, ол былай комсомолдың приоритеті болды. Сондықтан бертін келе мына егемендік ел алғаннан кейін осы Павлодар өңірінде негізі Қазақстан электролиз зауытында анау вице президент, сол акционерлік қоғамның вице президент қызметін атқардым. Сол уақытта 9-шы жылы болатын да мынау жаңағы ол кездерде, қазір де солай ғой негізі, ол кездерде мысалы мынау әлеуметтік жауапкершілік, бұл бизнестің мына қоғам алдындағы, сол себептен содан кейін мынау 30 жыл бұрын осы істермен айналысқаннан кейін осының барлығын қайтадан жаңғыртуға тура келді де. Сондықтан 2009 жылы ең тұңғыш рет бірінші топ жаңағы ізденіс тобын ұйымдастырып оны майдан жолы деп атадық. Майдан жолы дегенде былай қарағанда негізі орысша фронтовая дорога сияқты, бірақ олай емес. Мынау интернетке кіріп жаңағы мына қазақ елінде сондай топтар бар ма екен, олар не істеп жатыр екен дегенде, сол ана Астанадағы мемориальная зона деген оның басшысы, жетекшісі анау Кусайнов Майдан Көмекович туралы көп мәліметтер бар екен де, иә бізі 30 жылдан астам ол кісі осы жұмыспен айналысып келе жатыр екен. Әкесі жауынгер, 42-ші жылы мүгедек болып майданнан оралып келгенде 43 анау майдан ағамыз туғанда майдан деп атаған екен. Сосын қайтар алдында баласына осы жұмыспен айналысу үшін өсиет айтып кеткен екен. Сондықтан бұл арамыздағы үлкен ақсақалымыз. Сол себептен майдан ағамызға телефон соғып, аға мынау болса осындай жақсы іс бастақ деп жатырмыз, сіздің жолыңыз болсын, аға рұқсат беріңіз, майдан жолы сіздің жолыңыз болсын деп солай атап кеттік те. Ал ол 9 жыл болатын да, қазір болса майдан жолына 11 жыл, енді 16 жылы тағы да екінші топ құрдық. 16 жылы анандай жақсы емес ызғар, мына орыс жағынан Панфилов ерлігін жаңағы жоққа шығарып 28 жауынгердің ерлігі болмаған деп сондай әңгімелер қозғалғаннан кейін біз енді осы жерде тіршілік жасап жоқ, ол олай емес, мүмкін емес деп тағы да бір топ құрып жүрдік те, оны панфиловшылар деп атап жүрдік. Содан кейін жаңағы орысшылап оның лозунгын дайындап мы потомки панфиловцев, нас миллионы деп, біз жаңағы панфиловшылардың ұрпағымыз, біз миллионбыз деп сөйтіп мына ол топты осындағы Торайғыров атындағы мемлекеттік университеттің іргесінде құрған болатынбыз да, қазір құдайға шүкір екінші топта мына Москва түбінде ана Волоколам ауданының жаңағы Дубосеков маңынан 16 жыл бастаған болатын да, қазір жыл сайын сол жақтарға екі топ мынау майдан жолы болатын болса, анау панфиловшылар болатын болса осы жұмыстарды істеп жатыр. Жұмабек Жүкенұлы, енді мына іздестіру топтарына қызмет жайында айтып өтсеңіз, иә, білуімше бүгінде елімізде 7 іздестіру топтары бар, олардың бірақ алайда саны шектеулі. Оған не себеп? Арнайы топтарды құруда қандай мәселелер бар? Енді біз анау 18 жылы осы Павлодарда халықаралық форум іздеу деген ұйымдастырып өзіміз жағдай жасап, бұл мысалы негізі мемлекеттің тарапынан емес, өзіміз демеушілер тауып алып жаңағы жомарт адамдарды іздестіріп форум ұйымдастырып сол форумды өткізген болатынбыз. Сол форумға 5 мемлекеттің мысалы ізденіс топтары қатысты. Содан кейін мына біздің Қазақстанда 6-7 аймақта ғана осындай ізденіс топтары бар. Олардың ішінде атап өтетін мынау Алия тобы,
30 жылдан астам Ақтөбеде қызмет жасап жатыр. Галеев деген бауырымыз, Ауған соғысының ардагері сол басқарып жатыр. Анау Салан деген Зенстобы Петропавлда 30 жылдың үстінде қызмет жасап жатыр. Бірақ бір проблема негізі баршылық. Жаңа айтып отырмын ғой, 30 жылдың үстінде істеп жатқан азаматтар тек қана демеушіліктің арқасында осы күнге дейін жұмыстарын атқарып келе жатыр. Мен ойлаймын, осы күрделі мәселені негізі біз шешуіміз керек. Шешетін себебіміз жаңағы соғыс кезінде соғыстан кейін негізі 500 қазақстандық кеңес одағының батыры аталған. Анау нақты енді беткүстер ерліктер қазақстандықтарменен кезінде көрсетілген Москваны ыдыратпай жаңағы кезінде оралып қалған Панфилов дивизиясы. Анау ағамыз Қошқарбаев Рейхстагтың төбесіне ту тіккен, анау Ленинград қатып жатқанда Жамбыл, ұлы Жамбыл атамыз барып жылы сөзбенен ол қаланы жылытқан Ленинградцы, дети мои, Ленинградцы, гордость моя деп. Анау Қасым Қайсенов болатын болса, Белоруссия тоғайларында 16 халықтың арасында жаңағы жетекші болып, ана жерде қазақ қақпағы болып аталған. Сондықтан осы барлық ерліктер қазір мысалы бізді өте қозғайды, сондықтан біз осы жұмыстарды біз істеуіміз керек. Бірақ бір ішіміз ауыратыны, өткенде хабарға барып мен осы бір жақсы сюжетті айтқан болатында, бұны қолдау керек. Әлде қанша жұмыстарымыз бар, аз емес жұмыстар істелініп жатыр, бірақ әлі алдымызда қанша жұмыстарымыз бар. Сондықтан бір Астанада бір орным болса, ол жаңағы аймақтарда қай жерде топтар бар, олар не істеп жатыр, олардың программаларын біліп жатса, содан кейін үкімет жағынан қаражат бөлінсе. Яғни бірыңғай орталық керек деп ойлайсыз, иә? Иә, иә. Демек, түсінгенімше, бүгінгі таңда іздестіру топтары ол тек демеушіліктің арқасында жүзеге асып жатыр. Бұл жерде мемлекеттің қолдауы жоқ, иә? Жоқ. Мемлекеттің қолдауы жоқ. Мынау жаңағы меценат демеушілердің арқасында. Мына павлодарды алатын болсақ, біз мына майдан жолы 10 жылдың ішінде мынау Украина мен Ресей жерінде халықаралық жоба ұйымдастырып, мынау әлгі батырлар жолымен дорогой славы деп атап, 10 жылдың ішінде мысалы 23 ескерткіш орнаттық. Ол жай ғана зират басында қоятын ескерткіш емес. Ол анау қола мүсіндер, мемориалдар. Ресей елінде мысалы көп жерде мектептер қазақ батырларымыздың аттарымен, анау Әлия қызы болған жерде Насвенская область деген бір Новосокольский район. Сол мектепті 10 жылы Әлия апамыздың атымен аттадық. Ол мектептің алдына, ауласына мысалы қола ескерткішін қойдық. Анау Невель қаласында орталық алаң Первомайский деп аталатын болатын да, ол қазір Абылқайыр Баймулдиннің атымен аталады да, ол алаңда Абылқайыр Баймулдиннің қола ескерткіші тұр. Сондай жетістіктеріміз бар. Мысалы, негізі тәртіп бойынша біз МИТ-қа жазуымыз керек, елбасын сұрауымыз керек. Бұл халықаралық қатынас болғаннан кейін солай болу керек, бірақ өзіміз тіршілік жасап, анау кеңес уақытындағы комсомолда істеген жігіттер қазір болса, Құдайға шүкір, сол елдерді басқарып отыр. Сол анау ертедегі замандағы жаңағы жолдастықпенен сол қарым қатынастың арқасында осы істер жасалынып жатыр. Демек сөзіңіз аузыңызда, мына ізденіс жұмыстарына қызмет жайында айтып өтсеңіз, иә, сонда қалай іздейсіздер және ізденіс топтарының құрамына кімдер кіреді деген сияқты. Енді бұл қазір кімдерге керек? Бұл жастарға керек. Сондықтан біз ең алдыменен бұл топтарға жастарды, мына студенттер, бұл топтың мүшелері ең алдыменен студенттер. Содан кейін мына мысалы алюминий зауыт деген бар, электролиз зауыттар бар. Солардың жұмысшылары, жастар кіреді. Енді біздің бір ерекшелігіміз, біз мына тек қана батыр ағаларымыздың сүйектерін ғана көтермей, ескерткіштерін орнатамыз. Ол мынау былай негізі шапшаң жұмыс емес. Зерттеу керек, ана орыс елменен келісу керек. Кезінде мысалы бірінші қадамдарымызда орыс басшылары, чиновниктер айтып отырды. Ай қарақтарым, сіздерді біздің аймағымыз 70 жыл тоспаған екен деп.
Бірақ дегенмен де тіл табысып, осы жұмыстарды жасатып жаңағы қазірдің өзінде де мысалы ана жақтардан мына соцсети арқылы біз бейне материалдар алып жатамыз. Олар жаңағы ұлықтап хабарға ана жақтан сәлемдерін айтып жатады. Ана жақта біздің батырларымызға байланысты мысалы поэмалар, өлеңдер батырларымызға сүгірет салып жатады. Ол барлығы 70 жылдан кейін, оның барлығы жай жұмыс емес, әлде де жұмыстар баршылық. Біз білеміз, мысалы, 25-ші полк Брест крепісінде қазақ полкы болған екен, 39-шы жылдан сол жерде тұрған екен, ең бірінші шайқасқа қатысқан солар екен. Мына қазіргі Брест крепісінің ішінде қанмен жазып кеткен әлі жазбалар бар. Умрем, но крепость не отдадим деген, оны қазақта жазған екен. Сондықтан о жерде зерттеу керек. Мына Харков маңында Красноград деген жерде 106-шы әскери абдивизиясы қаза болған екен. О жерде кілең қазақ 106-шы. Мысалы, қазір біздің қолымызда тізіміміз бар. Павлодарлықтардың оның ішінде 73 павлодарлық бар екен, бірақ ортақ о жерге де бір ертең заман зөлер, жақсы күндер келер. О жерге де бір белгі жақсы бір ескерші қоямыз ба деген ой бар. Соның барлығына мына үкімет жағынан қолдау болмаса, бағдарлама болмаса, концепция болмаса, қаражат болмаса, барлығы ауырлау болар. Бірақ үкімет бермегеннен кейін біз осыны жасамаймыз деп саудаласып отқан емеспіз. Әлде де олай болатын, олай болмайтын болса, Құдайға шүкір, жаңағы жомарт азаматтар баршылық, сондықтан осының барлығын әрі қарай біз жасаймыз деп отырмыз. Яғни Жұмабек Жүкенұлы, әр ізденіс жаңа топтар шыққан сайын қазақтың тарихына жаңа бір мағлұматтар келіп түсіп жатыр ғой. Бүгінгі таңда қандай ізденіс жұмыстарымен айналысып жатырсыздар? Қандай шаралар қолға алынды? Қазір болса, мынау енді анау Тверь, Тверская область. Тверь маңында негізі соғыс кезінде ол мына кеңес уақытында долина смерти деп орыстар атаған. Қазір болса долина славы дейді. Бұл жерде көп жауынгер қырылған. Ол құпиялы болды кеңес уақытында. Қазір сол жерге мысалы орыстар соның барлығын мойындап сол жерде ізденіс жұмыстары жүріп жатыр. Мынау биыл болса үшінші рет баратын болатынымызда сол жерге. Ол жерде бір 10,000-15,000 қазақ жауынгерлері сол жерде қалған. Кезінде сол әлгі Ржевский котел деп аталған, сол жерде 100-ші атқыштар бригадасы, 101-ші атқыштар бригадасы, қазақ бригада бар. Анау 8-ші Панфилов дивизиясы, сол жерде 70%-ға дейін жауынгерлерін сол жерде жоғалтып алған. Сондықтан сол жерде біз 2 жылдай қатысып жүрміз. Енді ғылыми зерттеу жүргізіп, олар кімдер, қай жердікі, бара-бара сол жерге де бір ескерші қоямыз ба деген ой бар. Сондықтан енді былай айтқанда бар жермен жексен болып кеткен құпиялы жаңағы жерлер орыс елінде баршылық. Біздің міндетіміз соның барлығын қопару, көтеру, әлелдеу. Сосын мынау жоқ нәрсені жаңағы мынау жаңағы кітап бетіне шығару, бейнематериалдар түсіру. Соларға 10 жылдың ішінде біз 29 бейнематериалды жасаған екенбіз. 29. Қазір бүгіннің осы күндері біздің мына павлодарлық канал ЕРБЕС деген көрсетіп жатыр халыққа. Қазір мына дағдарыс енді карантиннің арқасында балалар үйде отыр, көп халық үйде отыр. Сосын өткенде сондай ұсыныспен шығып мына істеген істерімізді. Мысалы бір материал «Чтобы помнили» деген бір жақсы орыс тілінде шыққан. Мына 15-ші жылы біз 7 ескерткіш көтергенбіз. 70 жылдық қорай. Неге 7? Мынау әр 10 жылға, бейбітшілік 10 жылға бір-бір ескерткіштер деп. Сонда ана басқа халықтардың ана жерде Латвия, ана жерде Эстония, мына жерде орыстардың таңдайларын қаққызғанбыз. Сол ісіміз жөнінде жақсы бір бейнематериал мына Болгариядағы Софийский кинофестивальға да барып бір журнал алып келген болатын. Осы істерімізді Еуропада қазір біліп жатыр. Жұмабек Жүкенұлы, рахмет. Мына сауапты істің басшылығында жүр екенсіздер. Ісіңізге сәттілік, береке тілейміз. Аталған жаңағы істер өскелең ұрпақ үшін де мол өнеге болары сөзсіз. Тағы да келе жатқан ұлы мерекемен сізді құттықтаймын. Өкінішке қарай біздің эфиріміздің уақыты шектеулі.
Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізбен эфирде болған Павлодар облысы бойынша іздестіру топтарының негізін қалаушы қоғам қайраткері Жұмабек Қамзин ағамыз. Ал біз сіздермен әзірге қоштасамыз. Келесі жүздескенше.